Эфирде Бағбан бағдарламасы армыстар. Бүгінгі хабардан көретіндеріңіз. Уже бір құлпынайды құс шоқып кеткен. Осыны құс шоқмасын десеңіздер, осындай қапты қолдануға болады. Кене болса, мысалы, өрмекші кене, бұл жерде жаңа жапырақтарында қоңырдақ пайда болса, бұл өрмекші кене, яғни сол жапырақтарын сорып атыр деген сөз. Құлпынайдың да ұл қызы болады. Өйткені... Қазір кескелген үйдің бақшасында құлпынай бар. Бір қарағанда аса күтімді қажет етпейтіндей болып көрінеді. Бірақ құлпынай өсірудің де өзіндік құпиясы бар. Бүгін біздің бағбандар өз кеңесімен бөлісет, бізбен бірге болыңыздар. Майгүл Кеңесбек қызы, негізі осы құлпынайдың күтімін қай уақытта бастаған дұрыс? Негізгі құлпынайдың күтімін күзден бастаған дұрыс, жеміс беріп болғаннан кейін. Егер де жаңалап отырғызатыны болса, жаңалап отырғызып, оған жаңа органика дейміз, органика сеуіп, қопсытып, обрабатывать етіп сразу зиянкестерге қарсы дәрілерменен сөйтіп күтіп, сөйтіп күзде күткен дұрыс. Ерекшелігі бұның күтімі дәмді болу үшін екі апта бұрын біз міндет түрде минералдың айтқыштар беріміз керек. Мысалы, үстеме қоректендіреміз калий селитрасымен жаңағы фосфор дейміз. Бұны үстеме қоректендіру арқылы біз жаңағы өнімділігімізді жоғарылата аламыз. Ал органикалықтың айтқыш міндет түрде берілу керек. Қопсыту жұмыстары жүргізілу керек, суғаруымыз керек. Өйткені бұл таулы ылғалды жерлерді жақсы көреді ғой. Сондықтан суға өте ыстық болған жағдайда міндет түрде кешкісін суғаруымыз керек. Қопсыту жұмыстары аптасына бір рет жүргізілу керек. Құлпынайдың орнын 3-4 жылда бір рет ауыстыру керек деп айтып жатады. Егер ондай болмаған жағдайда түрлі зен аурулары пайда болуы мүмкін деді, яғни жердің өзінде. Солай ма? Иә, жердің өзінде болады. Отырғызған жаңадан, егер де жер уже зиянкестерменен ескіріп кеткен жер болса, ол өнбейді. Қайтадан өліп еккенің түбінен тамырынан жеп, жаңағы өсірмейді. 3 жылда бір, және ол сақ болып кетеді. Бүлдіргеннің өзін жылда бір ауыстырмаса, сақ болып өзінің жаңағы сортынан өзінің түрін өзгертіп, сақталып кетеді. Одан кейін сақ деп айтып жатсыз ғой, байқасам сіздің мына құлпынайларыңыз ірі үлкен екен. Негізі оның түрлері көп қой, яғни сорттары бомба деп айтып жатады, жаңағы альбион, кама дейді. Бұл қандай сорты сізге? Мынаны қарап тұрсақ, міне үлкен-үлкен, иә? Келіңіз сәте. Екі түрлі сорт, негізінде екі түрлі сорт. Мына жақтағы бір, мына мысалға осы жақтарда сорттары бар. Мен тіпті алмадай екен кейбірі. Мысалы сорттары бар. Бұлар үлкен, бұны енді бұлар бомбаға жатады. Бомба бар, иә? Тағы да бір жіңішкелеу келгені бар. Бұлар жылына бір ақ рет бере ме осы бомбалар? Жылына бір ақ рет береді. Негізі сорты көп қой түріне қарай. Енді менде 2-3 сорты бар. Мынау жаздай беретіні, бұлардікі ұсақ болады, бірақ жаздай қар түскенше береді. Бір мезгілде мысалы 3-4 айда неше рет беруі мүмкін? 3 ретке дейін береді. Міне уже көктемнен бері қарай бір беріп тастады, енді біраз 1-7-2 жетінің ішінде қайта гүлдейді. Яғни бір жазында 3 рет береді. Бұлар бір жақсы, бір тергенде кәдімгідей бір берсе де 3 берген. 3 рет бергенмен бірдей тең дейсіз ғой, иә? Міне мыналар мынандай үстіне үлкен, мына алақанмен бірдей. Түрлері көп. Бізде қазіргі комсомолка түрі бар, біздің Талдықорғанда мәншік, жаңа фестиваль сорттары бар. Сорттары ерекшелігі бұл комсомолканың 1 гектарына 20 тоннаға дейін беріп атады кейде. Енді қазіргі таңда енді бұл тұқым бір ақ рет кейбіреуі жаңағы күзге дейін береді, кейбір сорттары бізде жаңағы бір ақ рет береді. Мысалы 12 күндік, 17 күндік. Бізде жаңа комсомолка түрі қазір көп өсіреді, өйткені оның өнімі мол, өте бағалы. Жаңағы бізді жидек тақылының көріп жатамыз ғой, өте дәу болып жатады. Сол жаңағы сорттылығымен, ерекшелігімен жаңағы жидектің жаңағы үлкенділігімен байланысып атады. Құлпынай
Құлпынайдың Шапанка, Миланская, Альбион, Сан-Андрес, Капри, Вивара және Линоса сорттары бар. Әр сұрыптың өз артықшылығы мен кемшілігі болады. Мысалы, Капри сұрпының жидектері қатты, бірақ алыс шақтарға тасымалдауға өте тиімді. Галачев сорты болса ерекше дәмді әрі хош есті. Жемісі ашық қызыл түсті, ал тұтынушыларға көбіне қою қызыл ұнайды. Линос сұрпы дәмі тәтті, жидектері де әдемі, бірақ жылтырамайды. Сұрыптаңдар кезінде жемісіне, дәміне, ауруға төтеп беруіне мән берген дұрыс. Одан кейін сіздің бақшаңыздан бір байқағаным, мына құлпынайдың түбіне қызыл қаптарды жайып қойыпсыз, иә? Не үшін? Бұл енді бұның сорты беретін бүлдіргені өте үлкен болғандықтан салмағын көтере алмай жерге жатып қалады. А, мынау секілді, иә? Міне, мыналар сияқты, мысалы, жерге жатып қалады. Олар батпаққа тигеннен кейін бұл уже шірейді. Және суғарған кезде де кедергі болуы мүмкін, иә? Суғарғанда да сол суға малынғаннан кейін бұл уже шірей бастайды. Сондықтан мен мынасы қаппенен қаптасына төсеп-төсеп болғам. Негізі құраған шөппенде жасайды оны. Бірақ ол қопсытқан кезінде шөп кедергісі істейді маған, мысалы. Мен мынаны қазір салып қоям. Мен білдірген беріп болғаннан кейін оны алып тастаймын да, қопсыту керек болса емін еркін қопсыта беремін. Қайтадан қоясыз? Қазір мен мынаны жартылай астына төсеп, жартылай үстін кішкене жауып қойған, себебі құстардан да жаңағы сақтайды. Қазір бұны қара құс деген, қара құс дей ма, Қытайдың құс дей ма келіп, сол шығып кетеді енді. Сондықтан жаңағы солай. Солардан қорғау үшін, иә? Астынан зиянкестен, үстінен құстан қорғап тұрады, жауып қоямын. Енді ол өз уақытша нәрсе, солай істеп қойға болады. Осы кейде құлпынайлар әртүрлі пішінде болып жатады. Оның себебі неде? Оның енді себебін әртүрлі болуы мүмкін. Мысалы, зиянкестердің кесірінен, немесе арам шөптің кесірінен болуы мүмкін. Күзде әлгі қопсытып, неткен кезде қатты көміп, топырақтың астына қалып шыға алмаған дайда кездері болады. Мысалға, мұны қатты көміп жібердім ба, білмеймін, мынау сондай бұжыр-бұжыр жаңа өзінің формасын жоғалтып алған бүлдірген. Бұл бір келке емес, кішкене бір бұжырлары бар, дұрыс форма алмай қалған. Народный метод дейді ғой енді, жай өзіміздің қолдануға болады, жаңағы бұрыш, қыша соларды сеуіп. Ұнтақтармен бір? Ұнтақтармен, ертегі өкемде соларды да сеуіп, біраз уақыт. Өз уақытынан кейін ол өз келмейді зиянкес, сол бір уақытында нападат етеді та жаңағы. Өз тиетін зиянын тигізіп үлгереді, сондықтан соның алдын алу үшін жаңындағы ұнтақтарды қолдануға болады. Жемістер піскен кезде емес, қай уақытта? Жеміс піспей, жаңа көтеріліп келе жатқан кезде гүлдемей тұрып істеу керек. Соның ол үші түйін алған кезде ол үші сау, дені сау жаңағы көшет болу керек. Сол кезде ғана ол дені сау бүлдірген береді. Мына жерге мына ұнтақтарды қойып тұрсыз, көрсетейін дедіңіз ғой деймін, иә? Қызыл бұрыш. Иә, енді сол оның қыша ұнтағы, иә? Иә, көрсететініз. Қалай себу керек, бір шетіне бір көрсетіп салсақ, бірақ құрмет көрермендер оны қазір жемісі піскен кезде қолдануға болмайды, ерте көктемде гүлдемей тұрып, иә? Гүлдемей тұрып, көктемде ескі жапырақтардан арылтамыз, жаңағы қопсытамыз, содан кейін мына ұнтақтарды жаңағы алып, бұл енді өзі қыша өз табиғатында ашты нәрсе ғой, енді бұдан жаңағы зиянкестер. Исінен ба, содан қашады ма сонда? Исінен, жаңағы оның да дәмі де бар, исі де бар, зиянкестер бұдан қашады, жоламайды. Сондықтан жаңағы қопсытып, бір қыстан қалған ескі жапырағын кескен кезде бұл өзі әдемі ғана компактный шашқанға сепкенге ыңғайлы кезінде ғана қолданамыз бұл. Яғни бұл ешқандай құлпынайдың яғни дәміне әсер етпейді? Ешқандай несіне әсер етпейді, себебі ол әлі шықпаған кезінде қолданғандықтан ол оған әсер етпейді. Құлпынай көз ауруларына көмектеседі. Оның құрамында ағзаға керек В және С дәрумендері бар. Сондай ақ кальций мен фолий қышқылына бай. Тағы несімен пайдалы? Құлпынай дәруменге аса бай. Құрамындағы С дәруменінің мөлшері цитрус өсімдіктеріне қарағанда анағұрлым көп. Сонымен қатар минерал мен микроэлементтерден темір, магний, калий, кальций, цинк,
марганец, фосфор, кремний, мыс, йод бар. Құлпынай дәрумен жетіспеушілікке өте пайдалы. Ағзаны тазартып, зәрді және терді айдай. Құрамындағы антиоксиданттар қартаю процесін тежейді. Иммунитетті күшейтіп, қан аздыққа көмектеседі. Микробқа қарсы қасиеті жоғары болғандықтан асқазан ауруы бар адамдарға аса пайдалы. Темекі шегетіндерде қатерлі ісік пайда болуы ықтимал. Сондықтан құлпынайды көп жеу керек. Жөтел және өкпе аурулары кезінде құлпынайдың жапырақтарын қайнатып ішсе, тез арада жазылып кетуге болады. Оның химиялық құрамы өте аз калориядан тұрады. Басқа жидектермен салыстырғанда мөлшері 100 граммға 37 калғаны. Әсіресе үлкен және сулы сорттарда тіпті аз. Әдеп айтып жатыз, сосын кемін құлпынайдың тағы бір ең бір зиян кестері, слиз дейді ғой, ұлу секілді. Ол неден пайда болады? Ол негізі... Сол уақытылы жаңа обработка жасамағандықтан және мынандай қалыңдаған кезде бұның влажность көп жерде болады ол. Бірақ мен өзімде жоқ менің ағарымда сол. Көп жерлерде... Дымқыл көп болса. Иә, дымқыл жаңағы көлеңке. Сондықтан жиі егілгеніне де болады. Бұл негізі мына уже үшінші жыл былтыр ауыстыру керек болған клубника жиеленді. Мынау енді сондайға шалдығуы мүмкін. Себебі ауа арасы желденбейді, арасына ауа кірмейді, оның арасына ауа кіріп тұру керек. Сонда ода ондай зиянкес болмайды. Минералды тыңайтқыштарды қолдану арқылы біз аурудан, зиянкестен жаңағы алдын алуымызға болады. Ал зиянкестері мысалы көбінесе біз тұмсық дейміз ғой, сосын тіля дейміз, жаңағы бұны тіля дейді, одан кейін кенесі. Бұнда жаңағы тез жапырақтарына, көп жапырақтарын бұл жерде дақ қалтырады. Кене болса, мысал, өрмекші кене, бұл жерде жаңағы жапырақтарында қоңыр дақ пайда болса, бұл өрмекші кене, яғни сол жапырақтарын сорып атыр деген сөз. Ал жаңағы біз тұмсықтар бұл тесіп істейді. Жапырақтарын тесіп, жаңағы зиян келтіреді. Ал енді көбінесе аурулары бұл жаңағы ағұнтақ. Бетінде, жапырақтың бетінде ағұлпа пайда болса, астында селдір, жаңағы өңездер пайда болса, ол жаңағы ағұнтақ ауруы. Бұны алдын алу шаралар тек қана жаңағы біз инсектицидтер қолданамыз. Енді біз химияны қолданбасақ болмайды, өйткені аса қауіп жаңағы ауруларына фунгицидтерді қолданамыз. Ауруларында мұнда жаңағы ағұнтақ, көбінесе ағұнтақ пен жаңағы фитофтороз, физариоз. Бұл жерде бұны міндетті де қолданбасақ, бұны дақылын бактериялар болса, мысалы дақыл дәмі бұзылады. Осы кейде ең алғашқы беретін құлпынайлар кебірлер айтады, су татып жатады деп. Бірақ сіздің құлпынайларыңыз тәп-тәтті екен. Неге су татып жатады осы? Судың көп суғарады шығар. Көп суғарады. Бәрі нәрсенің өзінің мөлшері бар ғой. Көп суғарып, біреу сол суғарған деген жақсы екен деп, көп суғарғанда жаңақ су татып кетеді. Су татып дәмі болмайды. Бұлай қарағандақ белгілі, мысалы шөлдіп тұрған нәрсе, шөлдімен тұрған, бұның ауырайына байланысты, қаттысыса жаңағы үшірес суғарып аптасына, егер де күн бұлтты күндер көп болса, онда аптасына бір дезе суғарған жетіп тұр. Яғни күн қатты, мысалы, қаттық кезде де, үшіреттен артық суғармау керек. Жетіп тұр, жеткілікті негіз. Осы арасына қоямыз. Тағы да бір айта кететін болады. Енді негізі клубниканың да кебір жүзімде деп ол қызы болады дейді. Сол сияқты клубниканың да ол қызы болама деп түсінем. Себебі мына өзімнің одажы отырысып қойған осы бүлдіргенімнің мына бір жағы жақсы гүлдеп, жақсы жеміс беріп атыр. Мына соңғы екі қатарында мүлдем жоқ десем, мүлдем гүлдемеген десем де болады. Бұл тек қана жаңағы көшет лақтырып, жеміс бермей, жапырағы дәу-дәу боп, жай ғана тұр. Енді бұдан биыл қазып
тастамадым, себебі бұны күзде қайтадан, уже үшіншілға толып кетті, қайтадан отырғызам. Сол кезде мына қыз жағынан алып, көшетті со жағынан отырғызам. Мына аяғын, мына аяғын, мынаны қолданып, осыны жаңартамын бұ жағын, мына жағын, еркек деген жағын негізі уже қолданбаймын. Оны уже просто алып тастаймын. Әсілсе мұпшасы арқылы көбейтеміз ғой, көбінесе қалемшелесі арқылы көбейтіп атамыз, мұпшасы арқылы тез көбейеді. Сондықтан оны жаңағы мұпшасы арқылы көбейген кезде тез арада, мысалы, өнімді тез алғымыз келсе, жақсы өнім алғымыз келсе, жаңағы жидек үлкен болу үшін мұпшасын міндетті түрде күніне бір рет қырқып отыруымыз керек. Жаздың алғашқы жемістерінің бірі құлпынайды күн суытқанға дейін сақтауға болады. Тек мұздатудың алдында дұрыс таңдай білу керек. Ол үшін бірнеше кеңес ұсынамыз. Құлпынай аса пісіп кеткен емес, шамамен піскен болуы керек. Ол қатты және тығыз сулы емес, құрғақ болған жөн. Жидекті қысқа сақтау үшін құлпынайды құрғақ және ыстық күні жинауға кеңес береді. Жинау алдында бірнеше күн жаңбыр болмаған жақсы. Мұздатуға құлпынайдың ұсақтарын алған дұрыс. Олар жақсы ериді. Жидек мұздатуға пластикалық ыдыс және полиэтиленді пакет қолдануға болады. Ыдыс таза, иісіз және құрғақ болуы керек. Жидектерді мұздату алдында жуу даулы сұрақ. Бірі жуылған жидек өз дәмін кетіріп алады десе, енді бірі тазалық туралы ойлайды. Егер мұздатар алдында құлпынайды жуатын болсаңыз, оны жылдам істеу керек. Бастысы құлпынай суды сіңіріп үлгермеу керек. Құлпынайды аз мөлшермен үлкен ыдыста жуып алыңыз. Жидекті зақымдап алмас үшін жылдам, бірақ абайлап жуу керек. Жуылған құлпынайдың суы ағу үшін пластикалық елекке салған жөн. Себебі жидек металмен жанасу кезінде қарайды. Кетуі мүмкін. Суы аққан соң олардың жем сабағын алып тастаңыз. Құлпынай жақсылап кебу үшін майлықтың үстіне бір сағатқа қалдырыңыз. Олар бір-біріне тимей тұрғаны жақсы. Осы айтылған ұсыныстарды орындаған соң жидекті мұздатуға кірісуге болады. Біз ойлағандай құлпынайдың күтімі оңай емес екен. Уақытылы суарып, арам шөптерін жылып, зиянкестерден қорғап тұрсақ, қоңыр күзге дейін мол өнім аламыз. Бүгінге осы, сау болыңыздар.